Осы оқыған Құрандарымыздың сауабын, осы Нұрлыбек бауырымыздың отбасынан дәметкен барша аруақтарға, барша ла илаха иллаллах деген мұсылмандарға бақталып, ол кісілерге Алладан рахмет, пайғамбардан шапағат болсын. Алла тағала жалғанда істеген күнәларын кешіп, жақсы амалдарын өзіне серік болсын. Ей Аллахым, не ниетпен қылып болса, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Алла тағала мына қылып жатқан ихсандарын қабыл етіп, отбасыларына, мал жандарына, кәсіпкершіліктеріне берекет берсін. Алла тағала не ниетпен қылып сұрап атқан болса, келіннің етегінен сұрап атқан болса, Алла тағала ұл перзенттерден берсін. Аллахумма тақаббал иннака анта ат-таввабур рахим. Я Маула иннака анта ас-самиул алим. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Амин. Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, әумин. Құсан атамыз болса, той төріне келіп жатса, міне Құсан ата келіңіз. Нұрмахан атамыз той төріне келіп жатса, міне Нұрмахан атамыз болса, міне осы жерде Келес ауданының Ошақты әкімшілігінің төрешілер төрағасы Талғат ағамызға микрофон ұсынылады. Ассалаумағалейкум, тойсүйер қауым. Мынау енді ауа райына байланысты стадионды алмастырып өткізіп жатқан жағдайымыз бар. Негізі Абай совхозда болу керек еді дайын стадионда. Енді мына жерден құрғақшылыққа палуандардың, шабандоздардың, атбегілердің ыңғайына қарап осы жерге өткізіп жатырмыз. Көкпар ережемен шабылады. Тұзақ, жеп болмайды. Байрақшы не десе сол. Қазір 20-да 20 мәре дайындап қойдық. Мәреның екі ортасы 200 метр. Ауа райына байланысты бұл. Если көкпар ауыр боларда айтасыңдар, жеңілдетем көкпарды. Қазір 38-де көкпармен шабасыңдар. Түсіндіңдер ме? Сразу желтый, красный алып кетпеңдер ойынның басынан. Құдай алмат берсін, тағымдарын талмасын, аттар сүрінбестен салым болуын нәсіп етсін. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, әумин. Құдай қаласа, мына Құсан аға атамыз тойда ашып берсе, мына Алланың жауабы тоқтап, Құдай қаласа керемет көкпар шабу баршамызға нәсіп етсін. Ассалаумағалейкум, көпшілік қауым міне. Құдайдың бергені міне. Күн бүгін атамыздың ұлдары егіз екеуі. Міне құтты болсын тойларың. Құдай қаласа, нәсіп айтқан ғой міне. Құдай берем десе, міне бір бесте беремін. Аллаға шүкір, аман болыңдар, дендерің сау болсын. Қосақтарынан қосағырып, барлық отбасыларына береке берсін, дендерің сау болсын. Бүгін көкпарды аман есен шауып, үйлеріңе аман есен оралыңдар. Нәсіп екен дейді, нәсіп беріп, Құдай қаласа, тапқан таянғандарың бар, отбасыларыңа бұйырсын. Дендерің сау болсын, аман болыңдар. Көкпарды аман есен тарқатып, үйге қайта берейік міне. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, әумин. Бақыт атқа қонсайшы, бақыт. Көкпарды ортаға тастаңыздаршы. Келіңіз міне, Нұрмахан атамыз той төріне келіп жатыр, Құдай қаласа міне. Бүгінгі тойға ізгі ниет, ақ бата тыңдаған жөн санап жатырмыз. Келіңіз Нұрмахан ата. Бақыт мінсей болады. Қалмырзаның тайына кел деп айтыңызшы, Қалмырзаның тайын. Қалмырзаның атын алып келеді екенсіздер, Қалмырзаның. Ал, құрметті айналайын көпшілік, мына той құтты болсын, той тойға болсын. Әміре, мынау 63 келген жасыңа құтты болсын, жасыңа жас қосылсын, өмір жасың ұзақ болсын. Өсіріп жатқан ұл қызыңның рахатын көр. Мына көкпарымыз аман есен жығылмай үстіне тарқай берсін. Мына көкпарға қатысқан әрбір азамат, шабандоз, палуан аман есен үйіне салымен орала берсін. Тойымыз той болсын. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла аумин. Бұл көкпарды ортаға апарып тастаңыздар мына. Бақыт басқы мәреге. Бақыт қара. Бақыт қара енді. Ішіне мұздаңдар шеңбердің ішіне. Жігіттер ортаға тастаңыздар. Бақыт қара. Төменгі мәреге бүгін Бақыт палуан міне төреші болады. Ал елке, көкпар жерде әрекетіңді жаса. Құдай қаласа міне көргені бар көш бастайды деген Әміре көкеміз 63 жас, пайғамбар жасқа толуына орай 63 мың теңгені барып аласыз. 63 мың теңгені келіп аласыздар. Ал Алла деп әрекетіңді жасай бер. Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген бенделер ақыретте қор болмас деген міне. Құдай қаласа көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр міне. Құдай қаласа міне Нұрлыбек ағамыз, Марат ағамыз, Қанат ағаларымыз Алладан ниет қылып, әкеміздің міне пайғамбар жасына толуына орай арнайы елден баталайын деген ниетпен беріп жатқан көкпар тойға қадірменді ағайын. 63 мың теңгені барып аласыз. 63 мың теңгені келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңді жасай бер. Қапыда қалма. Құдай қаласа міне ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын деп білеміз міне. Төменгі мәре жақын жерде сіз әрекетіңізді жаса. Құдай қаласа міне Алланың бізге беріп жатқан нұры. Құдай қаласа жерге берсін. Жерде болса міне елде болады. Елде болса ерінге тиеді деген ағайын. Бәрекелді, бүгінгі тойдың бет пердесі ашылды. 63 мың теңгені барып аласыз. 63 мың теңгені келіп аласыздар. Құдай қаласа Әміре атамыз 100 жасасын деген ниетіміз бар. Ұрпағы 1000 жасасын деп білеміз міне. Әрекеттеріңді жаса. Төменгі мәреге Айтулы, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Алланың мекені мекен еткен, Мекке Мәдина нәсіп еткен Сапаралы қажы ақсақалдың баласы Данияр. Данияр шабандоз тастады төменгі мәреге. Бәрекелді, Елмұрат палуан міне Абай совхоздың тумасы. Жігіттер әрекет жасамаңыздар. Абай совхоздың тумасы, Базарбай ақсақалдың немересі Елмұрат палуан тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Намат ақсақалдың намыс көк атты. Еғыламыз, жиырма көкпар, еңкей. Намыс көк атты сәйгүлігіменен Елмұрат шабандоз тастады. Бәрекелді, 63 мың теңге. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Қожа атаның ұрпағы Әбдіғаппар көтеріп жатыр міне. Бүгінгі тойдың бет пердесін ашқан Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Селтанов Сапаралы мырзаның көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Селтанов Сапар мырзаның доллар көк атты сәйгүлігіменен төменгі мәрегі Қожа ұрпағы Әбдіғаппар Қожа шабандоз тастады. Құдай қаласа мына келуін күтеміз. Әрекеттеріңді жасай бер, қапыда қалма. Құдай қаласа мына көкпар көтеріліп келеді. Турала байла, турала байла. Бәрекелді, Марат шабандоздың тағымында келе жатыр. Құдай қаласа Айтулы атбегі, кереметтер сәйгүліктердің иесі Дани Бочик Мұрат мырзаның атыменен Марат шабандоздың тағымында келеді. Құдай қаласа турала байла. Бәрекелді, есеп, жинал, таста, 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 жинал, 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 жинал. Біздің байрақшы қайда? Жинал. Жерде еңкей, 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Паңлы Әуесхан мырзаның, Әуесхан мырзаның доллар көк атты сәйгүлігіменен Қожа ұрпағы Әбдіғаппар Қожа тастады. Келін Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Дани Вовчик, Дани Вовчик Мұрат мырзаның, Мұрат мырзаның атыменен Марат шабандоз тастады. Бәрекелді, Құдай қаласа міне Алланың нұры жауып тұрған. Құдай қаласа ал әрекеттеріңді жаса. Қазақтың міне қас батырлары, Бешқұмырдың тумасы Туралабайда Бағлан шабандоздың тағымында келе жатыр. Бәрекелді, жинал, жинал, еңкей. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, осы өңірдің тумасы Сапаралы Қажы ақсақалдың Палуан қасқа атты сәйгүлігіменен Бешқұмырдың тумасы Бағлан шабандоз тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Тілеухан мырзаның, Тілеухан мырзаның атыменен Мини, Мини Нұрғиса шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді, мына бағалай білгенге бақ қонар, қадірлей білгенге құт қонар деген қадірменді ағайын мына. Құдай қаласа Қанат ағаларымыздың, Нұрбол, Марат ағаларымыздың ниеттері қабыл, мұраттары асыл, бақ қарап, қадір дарып, Құдай қаласа 100 жасасын деген ниетіміз бар мына. Әміре атамыз 100 жасап, ұрпағы 1000 жасасын деп білеміз мына. Ал әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қарсыбай ақсақалдың атыменен Үсен шабандоз тастады. Жинал, жинал, еңкей. Ал әрекетіңді жаса. 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қараталдан келген, Маңғытай атадан шыққан Ералы мырзаның Тасқар атты сәйгүлігіменен Қоңыр төбенің тумасы, Талғат төбеміздің баласы Нұржан шабандоз тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қазыналы қария Қарсыбай ақсақалдың атыменен Үсен шабандоз тастады. Ал әрекеттеріңді жасай бер. Нақытбек бар ма? Нақытбек келсінші. Бәрекелді, ассалаумағалейкум, құрметті көкпар сүйер ардақты ағайын, қадірменді қонақтар. Барша жүйрік баптап келген бапкерлер мен тақымы тастай шабандоздар, баршаларыңызға Құдай қаласа бүгінгі тойда салымды болуды Алла нәсіп етсін. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Торолабайда палуан Жолдас Шабандоз. Жолдас Шабандоздың тақымында есеп жинал. Жинал. Еңкей, еңкей, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың, келуін жоғарғы мәреге. Жоғарғы мәреге келуін, кереметтей тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі, Қаңлы Әуесхан мырзаның, Қаңлы Әуесхан мырзаның сәйгүлігімен Жолдас Шабандоз тастады. Бәрекелді өгіз өлді салындар нәсіп бола берсін. Бәрекелді төменгі мәреге Селтанов Сафаралы мырзаның, Сафаралы ақсақалдың, Селтанов Сафаралы ақсақалдың сәйгүлігімен Томи Шабандоз тастады. Оспар барып келген екен, көкпарды ауыстырамыз жігіттер. Әрекет жасамай тұрыңыздар, көкпарды ауыстырып аламыз. Оспар барып келгеннен кейінгі жерде. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Көңіліңмен кеңейтіп керегеңді, көкпар шіркін қоздырар делебеңді. Ұрпағына қалдырған ұлы өнерді, бабаларым не деген, көрегенді деген емес пе? Қапыда қалма палуан, әрекетіңді жаса. Домбырамды алармын, жүрек сазын шалармын, қайғырғанда еш айтпа. Нақытбек ұлы, келіңізші бөбеге. Домбырамды алармын, жүрек сазын шалармын, қайғырғанда еш айтпа. Ноғайдың қайғы сансыз күнінде, батырлар ұйықтамаған түнінде, жүректерге рух берген, соғыстарда күш берген, көпті көрген домбыра. Бір-екі, жігіттер, көкпар ауысады, көкпар ауысады мына. Бәрекелді, кереметтей тұлпарлардың егесі Маңғытай Ерлан мырзаның Мистер Қара атты сәйгүлігімен, Ерлан мырзаның Мистер Қара атты сәйгүлігімен Мини Сақ Шабандоз тастады. Мұстафа палуан көкеміздің баласы Мини Сақ Шабандоз тастады. Барун төменгі мәреге, келуін жоғарғы мәреге. Жоғарғы мәреге Қыпшақ Мұса мырзаның Ракета атты сәйгүлігімен, кереметтей тұлпарлардың егесі Қыпшақ Мұса мырзаның Ракета атты сәйгүлігімен қазақтың көк туын көкке желбіретіп, бәрекелді көрсетіп жүрген Досбол Шабандоз тастады. Бәрекелді, көкпарды ауыстырыңыздар. Өсөз ортаға барып таста көкпарды. Көкпарды ортаға барып тастаңыздар, құрметті шабандоздар. Көкпар жерде ма, біз байраққа қараймыз. Еңкей, еңкей, әрекетіңді жаса. 10 мың теңгені барып аласың. Тоқта, тоқта, жігіттер, жігіттер, тоқта. Ат құлат, жігіттер. Болмайды, жігіттер. Тұрып кетті ма? Қараңыз, біз байрақ қараймыз. Еңкей, еңкей, 10 мың теңгені барып аласың. 10 мың теңгені келіп аласың. Алла деп әрекетіңді жаса. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десейші ай. Қар жаудырып қыс қалған, жұмыртқаны қос қылған деп Майлықожа атамыз айтқандай. Алла деп әрекетіңді жаса палуан. Бәрекелді. Бәрекелді, міне қазыналы қарияларымыз болса, той төріне келіп жатса міне, батаменен ер көгерер, жаңбырменен жер көгерер деген қадірменді ағайын. Бәрекелді, міне қазыналы қария Мырза Керім ақсақал болса, той төріне келіп жатса міне, көкпар көтеріліп жатыр. Әрекетіңді жаса. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамы нық болмайды. Бұл жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пештің есігінде бұл құлып болмайды деген міне. Алла деп әрекеттеріңді жаса. Құдай қаласа міне Түркістан облысы Сарлыкелес ауданы Көкпар федерациясының төрағасы Санат көкемізге міне микрофон ұсынылады. Ассалаумағалейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, құрметті Ошақты ауыл әкімшілігі тұрғындары, бүгінгі мына тойларыңыз құтты болсын. Міне бір жаңбыр жауып, өте әдемі. Бұл дұға осындай біреуі жаңбырлы кезде қабыл болады деген Алла Тағаламның Құран кітабында келген, әрбір тамшыда екі періште түседі деген. Мына бүгінгі айтылып жатқан баталар қабыл болсын. Құда қаласа мынау Әміре көкеміздің 63 жас пайғамбарысына толған мерейтойы құтты болып, көкеміздің жас жүзге келе берсін. Сол көкеміздің әрбір 70, 80, 90-дағы тойын осы ел тойлай берейік, Құда қаласа. Мына той беріп жатқан азаматтар, Қанат бауырым мына жерде, Нұрлыбек бауырым, Марат бауырым, рахмет сендерге. Мынау әкенің, шешенің разылығын тірісінде ақпал деген Алла Тағалам. Екі дүниенің жақсылығына бөленесің деген. Сол үшін мына балдары әкеміздің разылығын аққылайық деп міне кереметтей той беріп жатыр. Тойларын тойға ұласын. Өсіңдер, өніңдер, осындай бір жақсылық, жақсы күн тойлар сендердің әулеттеріңде бола берсін. Бір, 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 бір. Аллаху акбар. Жинал, еңкей, еңкей. Бәрекелді, иншалла, әумин. Бәрекелді. Келуін жоғарғы мәреге кереметті тұлпарлардың егесі, қазыналы қария, осы өңірдің тумасы, Сапаралы қажы ақсақалдың Құлагер атты сәйгүлігімен Ғап шабандоз тастады. Баруын жоғарғы мәреге кереметті тұлпарлардың егесі, баруды келуде міне Сапаралы қажы ақсақалдың, Сапаралы қажы ақсақалдың Адмирал атты сәйгүлігімен Бешқұбырдың тумасы Құрал шабандоз тастады. Бәрекелді әрекеттеріңізді жасаңыздар. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жас балуан, жас сфера. Дәурен, таста, таста, біз байраққа қараймыз. Таста, көкпар жерді еңкеу. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Үш ағаштан келген Жембек, Шырынбек мырзаның атыменен жас балуан, жас сфера. Дәурен шабандоз тастады. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Селтанов Сапаралы ақсақалдың атыменен Данияр шабандоз тастады. Құдай қаласа міне 10 мың теңге салам. 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, міне аттан құласақ та салттан құламаған қазақ елінің ұрпағы, Құдай қаласа осындай той береке елімізде көп болсын деп білеміз міне. Іздеп келер інің болса, бақыттың барын сонда біл. Аңсап келер ағаң болса, ағайынның барын сонда біл деген міне. Бәрекелді әрекеттеріңді жаса. Асуда асу белдер бар, өте алмаса өлсін. Ағайынмен тату бол, ажырата алмай жат жүрсін деген міне. Құдай қаласа қанат ағаларымыздың шаңырағына тек қана той мереке тілейміз. Құдай қаласа ал әрекеттеріңді жаса, пейіліңе қарай пейіш бар деген міне. Құдай қаласа жаңбыр қойды, құрметті шабандоздар, Алла деп әрекеттеріңді жасай бер. Бәрекелді. Бәрекелді Айтолы Атбегі. Не қыламыз? Жерде ме көкпар? Еңкей! Айтолы Атбегі кереметте сәйгүліктердің иесі Әжіке Шүкірбай мырзаның атыменен Нұрбол шабандоз тастады. Бәрекелді Айтолы Атбегі кереметте сәйгүліктердің иесі Қаратаудың тумасы Маңғытай Ералы мырзаның Шыран торы атты сәйгүлігіменен Қоңыр төбенің тумасы Талғат көкеміздің баласы Димаш шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді. Бүгінгі тойға салым тіккен ағаларымыздың іспесі Нұрлыбек. Нұрлыбектен бір қошқар, Жүсіп Нұрлан көкеден 5 мың теңге, Ғабиттан 10 мың теңге, Датадан 10 мың теңге, Дәурен нағашыдан бір серке, Есейден 10 мың теңге, Молдабектен бір қошқар, Сапарбек Сапаралы қажатадан 20 мың теңге, Берік коллективтен 10 мың теңге, Болысбек нағашыдан 5 мың теңге, Марат көкеден 5 мың теңге, Бағзат атадан бір серке, Ердан 5 мың теңге, Құсан атадан 5 мың теңге. Бекзаттың нағашыларынан 50 мың теңге, Рахматулла жиенінен 5 мың теңге, Қанаттың достары, жора жолдастары Сәкеннен 10 мың теңге, Қайраттан 10 мың теңге, Данабектен 10 мың теңге, Ержан досынан 10 мың теңге, Арман інісінен 10 мың теңге, Қошқар інісінен бір серке, Жамбыл інісінен бір қой, Үсен досынан 10 мың теңге. Келістік ағайындардан 260 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын. Еңкей! Еңкей! 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Жерге жұмар қалам бар шашын айдай, ай, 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 әнім солай сарай. Жерге жұмар қалам бар шашылса да, күнде былай басымыз қосылмайдай, ай, ай, әнім солай сарай. Бәрекелді. Айтолы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Берекеден келген Жандарбек мырзаның Тау торы атты сәйгүлігіменен Ордабек көкеміздің баласы Мини Нұрғиса шабандоз тастады. Бәрекелді жаңағы кереметті салымға қол жеткізген осы өңірдің тумасы Айтолы Атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Ағзам мырзаның атыменен Сейілхан көкеміздің баласы Томи шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді шаңырақтың күйеу баласы Жарас күйеу баладан 250 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын, Құдай қаласа. Бәрекелді Нұрлыбек ағамыздың коллективтері әкімшіліктен Мақсат 225 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын. Бәрекелді көкпар көтеріліп келе жатыр. Байраққа туралабайда Нұрлан шабандоз байраққа туралабайда жоғарғы мәреге келуін Нұрлан шабандоз тастады. Бәрекелді. Жинал. Жинал, біз байраққа қарап. Еңкей! Еңкей, 10 мың барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Баруын, төменгі мәреге баруын, кереметте тұлпарлардың егесі Айтолы Атбегі Ералы мырзаның сәйгүлігімен Талғат көкеміздің баласы, жас палуан жас пері, болайын деген баланың бетін қақпа, белін бу деп жатса, Нұржан шабандоз тастады. Бәрекелді, қазыналы қария, Ошақты Базарбай ақсақалдың, Базарбай ақсақалдың Сарқырама атты сәйгүлігімен Нұрлан шабандоз тастады. Кереметті тұлпарлардың егесі қазыналы қария, Ошақты Базарбай ақсақалдың Сарқырама атты сәйгүлігімен Нұрлан шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салымдар нәсіп бола берсін. Әрекетіңді жаса палуан, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Бәрекелді, жаңағы кереметті салымға қол жеткізген Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Қаратаудың тумасы Ералы мырзаның, Ералы мырзаның атыменен Нұржан шабандоз тастады. Бәрекелді. Келуін Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, Ошақты ауылынан келген Базарбай ақсақалдың Сарқырама атты сәйгүлігіменен Қанат бауырымыздың бапсауындағы сәйгүлік Түйе палуан Нұрлан шабандоз тастады. Бәрекелді. Көкпар көтеріліп кетті. Данияр шабандоздың тақымында Туралыбайды 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді. Мінекей Нұрлыбек ағамыздың тай қолындай кеуісіп өскен кластас жора жолдастарынан 150 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын, Құдай қаласа. Фарида апамыздан 5 мың теңге салымдар келіп түскен. Бәрекелді, тоным құндыз болса да жағаменен жең керек, әкең патша болса да ағайынмен ел керек деген Әміре атамыздың ағайындарынан тіккен салымдары Қанатбек атадан бір қошқар, Жандар атадан бір қошқар, Көпжасар атадан бір қошқар, Сүндет атадан бір өгіз салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын. Көкпар жерде жатсын жігіттер, біз байраққа қараймыз. Жинал, жинал. Еңкей, еңкей. Бәрекелді, жоғарғы мәреге келуін, келуін, кереметті тұлпарлардың егесі Қаңлы Әуес мырзаның, Қаңлы Әуес мырзаның сәйгүлігімен Жолдас шабандоз тастады келуін. Бәрекелді, көкпар көтеріліп жатыр. Абай совхоздың тумасы Елмұрат шабандоз, Базарбай атаның немересі Елмұрат шабандоз көтерді. Жасақ шабандозға ауысып жатыр көкпар. Бәрекелді, кереметті тұлпарлардың егесі Шота Елібай Ағзам мырзаның, Ағзам көкеміздің сәйгүлігімен Сапаралы қажы атаның баласы Данияр шабандоз тастады. Әрекетіңді жаса палуан, әрекетіңді жаса, 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Ғалым атадан бір қошқар, Мұханнан бір қой, Нұрханнан 10 мың теңге, Қазыбек көкемізден бір қошқар, Сейілхан, Сейілхан көкемізден 10 мың теңге, Амангелді атадан 5 мың теңге, Елібек атадан бір серке салымдар келіп түскен. Тіккен салымдарыңыз тойда қайтсын. Бәрекелді, есеп. Көкпар жерде жатсын жігіттер. Еңкей, еңкей, 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Жембет Бауыржан палуанның атыменен Большевиктен келген Әкімбай шабандоз тастады 10 мың теңге салымға. Бәрекелді, көкпар көтеріліп кетті, Құдай қаласа. Торалабайда, Торалабайда. Бәрекелді, Абай совхоздың тұрғылықты тұрғыны, Арғын атадан шыққан Базарбай ақсақалдың атыменен Бесшұмырдан келген Мұстафа көкеміздің баласы Жасақ шабандоз тастады. Бәрекелді, әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Атаулы көкпар тойы бар, қадірменді ағайындар. 9-шы жұлдызы күні Бозай елді мекенінде бір күндік баталы көкпар тойы бар. 10-шы жұлдызы күні берекесі берік Қоңыртөбеде Бердібек ағамыздың бір күндік баталы көкпар тойы бар, қадірменді ағайын. Жинол, жинол, не қыламыз? 2 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, Айболат бегі кереметтен сәйгүліктердің иесі, осы өңірдің тумасы Қазыналы қария Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен балуан шабандоз тастады. Бәрекелді, Айболат бегі кереметтен сәйгүліктердің иесі, коммунадан келген Айболат бегі Қолшығаш Жылқайдар ақсақалдың жаңа атыменен Самұрық атты сәйгүлікпенен Қайрат шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді. Қазақтың көк туын көкке желбіретіп жүрген міне Аударыспақтың чемпионы болған Айбек Кезекбай ақсақалдың немересі Айбек шабандоздың тақымында келе жатыр, Құдай қаласа. Торалабайда, Торалабайда. Кеп қалдың, кеп қалдың. Бәрекелді, Айбек шабандоздың тақымында келе жатыр, Құдай қаласа. Есет, қол ажыратып тастайсыз. Көкпар жерде. 2 10 мың теңгені барып аласыз, 10 мың теңгені келіп аласыз. Бәрекелді, Айболат бегі кереметті сәйгүліктердің иесі Қараталдық Маңғытай Ералы мырзаның атыменен Бақберген шабандоз тастады. Осы өңірдің тумасы. Бәрекелді, Айболат бегі кереметті сәйгүліктердің иесі Абай совхоздан келген Жембек Базарбай мырзаның атыменен аударыспақтың чемпионы, Қазақтың көк туын көкке желбіреткен Айбек шабандоз тастады. Көкпар көтеріліп кетті, Құдай қаласа. Бәрекелді, Айболат бегі Асқар көкемізден 10 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, Құдай қаласа тойда айтсын. Шымкент қаласының арнайы атбасын бұрып Мейірбек ағамыздан 10 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, Құдай қаласа. Бәрекелді, палуандардың әкесі, палуандардың ағасы, палуандардың атасы Мұстафа көкеміз. Мұстафа көкеміз болса той төріне келіп міне ізгі ниетін білдіріп жатса, Құдай қаласа. Көкпар көтеріліп келеді, Құдай қаласа. Торалабайда. Бәрекелді, Үсен палуанның тақымында, Үсен шабандоздың тақымында. Таста жерде 2. Бәрекелді, Айболат бегі кереметті сәйгүліктердің иесі Көбек Қарсыбай ақсақалдың миллион қарама, миллион торы атты сәйгүлігіменен Үсен шабандоз тастады. Бәрекелді, Айболат бегі кереметті сәйгүліктердің иесі Сапаралы қажы ақсақалдың Қарагер атты сәйгүлігіменен Тұран ақсақал атамыздың баласы Құрал, Құрал шабандоз тастады. Данабектен 5000 теңге, Қайраттан 5000 теңге, Алмастан бір серке, Анарбектен бір қошқар, Бақтияр молдадан 10000 теңге, Тіллахан атадан 10000 теңге, Нығметжаннан бір серке, Асхат көкеден 10000 теңге, Тазабек көкеден 10000 теңге, Қайрат коллективтен, коммунадан 10000 теңге. Бәрекелді Айтулы атбегі кереметте сәйгүліктердің иесі Қолшығаш Дәуірбай ақсақалдың атыменен жас палуан жас пері Мұхтархан шабандоз тастады. Жұлдыз Жирен атты сәйгүлік. Көкпар жерде екеу. Бәрекелді Айтулы атбегі кереметте сәйгүліктердің иесі Қожа ұрпағы. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Әлтай қажы ақсақалдың атыменен Фурия атты сәйгүлікпенен немересі жас палуан жас пері Ислам қожа тастады. Бәрекелді, әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Бәрекелді, көкпар көтеріліп шықты. Ат керек ауыздығын шайнайтұғын, бап керек сол тұлпарды сайлайтұғын, қайратты ерген мықты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтұғын деген емес пе? Көкпар көтеріліп кетті. Жиенбет Нұрғали шабандоздың тағымында кетті көкпар. Астындағы сәйгүлік, кереметті тұлпарлардың егесі Жайдақ, қазыналы қария Әбдіқадыр ақсақалдың Байтөбелі атты сәйгүлігімен Нұрғали шабандоз Қызыл Жұлдыздан келген Нұрғали шабандоз тастады. Бәрекелді, кереметті тұлпарлардың егесі қазыналы қария Жайдақ Әбдіқадыр ақсақалдың Байтөбелі атты сәйгүлігімен Әбдіғани ағамыздың баптауындағы тұлпармен бәрекелді Жиенбет атаның ұрпағы Нұрғали шабандоз тастады. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Бәрекелді, көкпар жерде жатсын жігіттер. Біз байраққа қараймыз. Еңкей, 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 әрекетіңді жаса. Кереметті тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі Жиенбет Төрегелді ақсақалдың қазыналы қария Төрегелді ақсақалдың Молодой атты сәйгүлігімен келуін жоғарғы мәреге Жорабек атаның немересі Мақсат тойбасшының інісі Самат шабандоз тастады. Төрегелді ақсақалдың Молодой атты сәйгүлігімен бәрекелді Барон, кереметті тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі Жайдақ, қазыналы қария Әбдіқадыр ақсақалдың Байтөбелі атты сәйгүлігімен Әбдіқадыр ақсақалдың Байтөбелі атты сәйгүлігімен Қызыл Жұлдыздан келген Мақсат тойбасшының інісі Нұрғали шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салындар нәсіп бола берсін. Әрекетіңді жаса, балуан, әрекетіңді жаса. Өмір дода, жігіт асау арғымақ, тізгін үссең, орғассаң да қарғымақ. Шабандоздың тағымына қысылған, тағдыр шіркін көкпар болған көк. Ей, шабандоз, босат енді тізгінді, арғымақтың еркіне бер бұл күнді. Жануардың мықтап ұстап жалынан, босат енді, босат енді тізгінді деп, атқа қонған алғыр азаматтарға шабыт беріп қояйық. Әрекетіңді жаса, палуан, қапыда қалма. 10000 теңгені барып аласың, 10000 теңгені келіп аласың. Ал, бәрекелді, әрекеттеріңді жаса. Міне, тектіден текті туар, тектілік міне қанды қуар деген. Құдай қаласа міне, Қанат Нұрбол Марат ағаларымыздың ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын деп білеміз міне. Осында батақалдар болса той төріне келіп жатса, Құдай қаласа бүгін кешке дейін бата аламыз деген ниетпен беріліп жатқан көкпар той қадірмен ағайын. Сыртында төбе болса, еттеп қойған атпен тең, ел ішінде қатын болса, жазып қойған бұл хатпен тең деген қазыналы қарияларымыз болса, той төріне келіп жатса, Құдай қаласа. Бәрекелді мына, ер жігіттің жақсы болуы, нағашыдан, домбыраның жақсы болуы, ағашынан деген мына, Қанат ағаларымыздың туған нағашысы Молдабайлық Шырынбек көкеміз болса той төріне келіп жатса міне. Құдай қаласа жиендердің тойына бір тілек айтып кетсін. Шырынбек ағамыз болса той төріне келіп жатса Құдай қаласа. Бағалай білгенге бақ қонар, қадірлей білгенге құт қонар деген. Көкпар көтеріліп келеді. Торалабайда Жолдас палуанның тақымында келе жатыр Құдай қаласа. Нұрлан палуан деген ғой, Торалабайда, Торалабайда. Бәрекелді, кеп түседі міне аталады жігіттер. Әрекеттеріңді жаса, екі! Бәрекелді, Айтулы атбегі кереметтей сәйгүліктердің иесі Базарбай ақсақалдың сарқырама атты сәйгүлігіменен Қанат бауырымыздың баптауындағы Нұрлан шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді, Айтулы атбегі кереметтей сәйгүліктердің иесі Әжіке ақсақалды, міне Әжіке Әсіл ақсақалдың Торнадо атты сәйгүлігіменен Елдос шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді, байраққа Торалабайда балуан. Байраққа Торалабайда. Бәрекелді, нағашысы, шаңырақтың нағашысы, Болсынбек нағашы болса, келіп бір жақсы ақ бата беріңіз, жиендеріңізге келіңіздер, жақсы сөз жан азығы деген. Батаменен ел көгерер, жаңбырменен жер көгерер деген қазақта кереметтей дана сөздер бар, келіңіздер. Бәрекелді, көкпар көтеріліп келе жатыр. Қабат дегені көкпар түсіп қалды жарты мәреде. Көкпар жарым мәреде түсіп қалды. Әрекетіңді жаса палуан. Әрекетіңді жаса. 10 мың теңгені барып аласың. 10 мың теңгені келіп аласың. Әрекетіңді жаса палуан. Көкпар жарым мәреде түсіп қалды. Әрекетіңді жаса. Жігіттің жолбарысы арланы бар. Ағиық арғымағы тарланы бар. Әкімі ақыны мен батыры көп. Қазақтың айтшығандай арманы бар деген емес пе? Бәрекелді, тұлпарда да тұлпар бар. Қазанаты бір бөлек, жігітте де жігіт бар. Азаматы бір бөлек деген ардақты ағайын, қадірменді қонақтар. Әрекетіңді жаса. Болсынбек нағашы, келіңіздер. Жолдас шабандоздың тақымында байраққа Торалабайда. Жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар. Бәрекелді, есеп, есеп, жинал, еңкей, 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 әрекетіңді жаса. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Бәрекелді, жоғарғы мәреге келуін кереметті тұлпарлардың егесі Қоңыр Шұнақ Мика мырзаның, Қоңыр Шұнақ Мика мырзаның сәйгүлігімен Жолдас шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салындар нәсіп бола берсін. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңгені барып аласың. 10 мың теңгені келіп аласың. Бәрекелді, кереметті тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі, осы өңірдің тумасы қазыналы қария Сафарәлі қажы ақсақалдың Құлагер атты сәйгүлігімен Сафарәлі қажы атаның баласы Данияр шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салымдар нәсіп болсын, әрекетіңді жаса. осы жерде, осы келген жерде көкпар белгілеп алайық, жігіттер. Бер айдай бер, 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 бер. Бәрекелді, төлдеген мәреге. Бәрекелді, төменгі мәреге Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Сафаралы қажы атамыздың атыменен бағлан шабандоз тастады. Келін Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Маңғытай Балтакөлден келген Маңғытай Базар ақсақалдың Көк құран атты сәйгүлігіменен, Көк бөрі атты сәйгүлігіменен осы өңірдің тумасы Димаш шабандоз тастады. Жігіттер, көкпар жаңалап алайық енді, шаппай тұрыңыздар. Жігіттер, көкпар шаппаңыздар. Бекжан, Саңыраудан келген Құлшығаш. Бекжан, бір ниетің бар еді, келші. Жеңіл көкпарға, жеңіл көкпар. Бекжан, жиен, Құлшығаш Бекжан, Саңыраудан келген. Келші шашаққа. Бәрекелді, міне ниеті бар азаматтар болса келіңіздер. Мына уақытты ұстамайық, палуандар жаурап қалмасын міне. Бәрекелді, көкпарды ортаға Томи, келші бер. Бәрекелді, ортаға таста, таста, бәрекелді. Жинол, жинол, екі. Барып аласыз, 10 000 теңгені, келіп аласыз, 10 000 теңгені, ал әрекетіңді жасай бер. Бәрекелді, бүгінгі тойға сонау арнайы Алматы қаласы, Алатаудың бөктерінен келген генерал Ескендір атамыз болса міне, Балтабеков Ескендір атамыз келіп жатыр міне, той төріне келіп, ізгі ниетін білдіріп жатса Құдай қаласа. Құрай шабандоздың тақымында жаңағы кереметті салымға қол жеткізген Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Балтакөлден келген Маңғытай Базар ақсақалдың атыменен осы өңірдің тумасы Талғат көкеміздің баласы Димаш шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлді салымдар нәсіп болсын. Алла деп әрекеттеріңді жасай бер, қапыда қалма. Бір күнде шіркін, бір күнде өтеді бәрі бұл бір күнде деген. Құдай қаласа, бүгінгі берекелі, мерекелі тойдың міне салымды салып қайту баршаңызға нәсіп болсын деген ниетіміз бар. Жаудың жүзін жылқымен оңайлатты, Алаңдоспен Абылай ақылдайла. Бәрекелді, көкпар көтеріліп келеді мына. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Жорабек ақсақалдың немересі Марат шабандоздың тақымында келе жатыр Құдай қаласа, туралы абайда. Әсе, жинол, Жинау, екеу, екеу, барып аласыз 10 мың теңгені, келіп аласыз 10 мың теңгені. Бәрекелді Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген Жорабек атаның баласы Саду көкеміздің Тұмар атты сәйгүлігіменен Марат шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Берекесі берік, Береке ауылынан келген Нұрлан мырзаның Тұмар атты сәйгүлігіменен Құрай шабандоз тастады. Бәрекелді, бұл Тұмар, Тұмарға жұрттың бәрі құмар. Құдай қаласа, Тұмарлар бару келін салып жатыр, Құдай қаласа. Жемісі бүркіт қияғында, жемісі тұлпар тұяғында. Бәрекелді, міне пейіліңе қарай пейіш бар деген алайын. Құдай қаласа, міне жауын қойды. Баршаңызды білесіздер, міне Қанат ағамыздың ниеті ақ, Құдай қаласа шын ниетпен беріп жатқан көкпар той бұл. Құдай қаласа дендеріне саулық, отбасына амандық тілейміз. Барша атбегілерге сауымды болып қайтуды Алла нәсіп етсін деп білеміз. Міне әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Бәрекелді, міне өнегелі қария жоқ жерде өнерлі жас жоқ деп жатады. Міне босағаменен үй көрікті, сұлу жармен ер көрікті деген. Құдай қаласа баршаңызға амандық тілейміз. Міне көкпар көтеріліп келеді. Елмұрат би, Туралабайда, Туралабайда. Бәрекелді, қолын ортасына Жиро. Не қыламыз? Жиро, екі. Екі, әрекетіңді жаса. Тоқта, тоқта, ат құлады, ат құлады, тұрып кетсін. Жігіттер, әрекет жасама. Жігіттер, таста, таста, таста. Жерде, ал қайтып әрекетіңді жаса. Бәрекелді Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Қапшақ Шералы мырзаның, Шералы мырзаның атыменен Қожа Мину Еркебұлан шабандоз тастады. Бәрекелді, міне салым көтеріліп жатыр, міне 5 мың теңге бір серке. Бәрекелді Айтолы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Тұрлыбай ақсақалдың атыменен кешегі тойдың міне өгіз өлді салымы салған ат бұл. Игіліктің көкпарының өгіз өлді салымы салған атпенен Мұстафа көкеміздің баласы Жасақ шабандоз тастады. 5 мың теңге бір серкені барып аласыз. 5 мың теңге бір серкені келіп аласыз. Бәрекелді, мына жігіттер тоқтап тоқтап қалмасын. Мына Абай совхоз елді мекенінен ниетті азаматтар болса келіңіздер. Осындай көкпар алайын, той берейін, елдің ақ батасын алайын деген азаматтар болса келіңіздер. Жігіттер, көкпар белгілейміз мына. Бәрекелді, бер алдыра бер, бер, бер алдыра бер. Бәрекелді, Қожа ата ұрпағы, Қожа ата ұрпағы. Бәрекелді. Бәрекелді айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Қоңыршыны Миха мырзаның атыменен Әбдіғаппар шабандоз 5000 теңге бір серке салымға қол жеткізді. Бәрекелді айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Келес ауданының құрметті азаматы Әзиз Қожа мырзаның Әзиз Қожа мырзаның атыменен бұл Бақытжан шабандоз тастады. Бәрекелді. Көкпар аламын деген азаматтар болса, келіңіздер. Бетіңді қарған, біріне қарасаң мықтымен теңескен, біріне қарасаң жауымен егескен, біріне қарасаң атымен теңескен, біріне қарасаң елмен кеңескен. Шығармай жүремін сендердің белесен, жаманнан қашамын, жақсымен досым. Нұреке, қайдасыз? Бәрекелді, міне осы жерде міне Алланың мекені мекен еткен, Мекке, Мадина нәсіп еткен Хамид қажы Береке ауылының азаматтары болса, Абай совхоздың азаматтары болса, той төріне келіп жатса, міне. Берік палуан бар еді, Берік палуан, қайдасың? Мына көкпар тоқтап қалмасын, міне. Аман алып шыққан, аман алып шыққан. Сондықтан да ей бозбала, аттан шет қалма, сынасыңды тартысқа түс, өн бойыңда от барда. 40 жылдық елді мекенде бір күндік көкпар тойы бар. 9-шы жұлдызы күні Бозай елді мекенде бір күндік көкпар тойы бар. 10-шы жұлдызы күні баршаңызға белгілі қажы Сапаралы қажы атамыздың атшабарында бір күндік той көкпары бар, Құдай қаласа. Сұлу Алматы қаласы, Алатаудың бөктерінен келіп, Бердібек ағамыздың інісі Данабек ағамыз ниет қылып, міне, баталайын деген ниетпенен, қала берсе, міне, 11-і күні Алланың мекені мекен еткен Мекке, Мадинаға, Құдай қаласа, ұшып кетеді. Осы көкпарды беріп, елдің ақ батасымен Алланың мекен еткен Мекке, Мадинаға, Құдай қаласа, жол тартады деген ниетіміз бар. Тойға, тамашаға өтіңіздер. 20-30 мың теңгелік болып шабылады, Құдай қаласа. Осы айдың, міне, 15-ші жұлдызы күні. Бәрекелді, міне, 15-ші жұлдызы күні Жайдақ елді мекенді 81 мың теңгеден басталатын, міне, бір күндік той көкпар бар, Құдай қаласа. Бекен бауырымыздың көкпары 15-ші жұлдызы күні. 16-шы жұлдызы күні баршаңызға белгілі Мини Нұрғисаның бір күндік, міне, бата алу көкпар тойы бар. Ворошилов елді мекенінде шабылады, Құдай қаласа. Тойға, тамашаға өтіңіздер. Баршаңызға белгілі Томи шабандоздың әкесі Сейілхан көкеміз, Сейілхан көкеміз, міне, бір күндік той көкпар береді. Осы айдың 24-ші жұлдызы күні Абай совхоз елді мекенінде 100 мың теңгеден құлма болып шабылады, қадірменді ағайындар. Тойға, тамашаға өтіңіздер. Таулармен арпалыспай, жан беріп жан алыспай, жомарт қадам жер алыспай, шыққан көкпар көкпардан, тоқайғар атылсам, тоқтаяқ алатылмасам, шаппайлалып алқынбасам. Онда бір серген ақ, құрметті палуандар, қапа болмайсыздар. Кейін көкпар алатын адамға бере береміз, тоқтатпай ақ қояйын. 8 пар салым болды, жігіттер. Ендігі салымдар, Құдай қаласа, бинго болады, міне. Әрекеттеріңді жаса. Қомақты салымдар аталады, жігіттер. Қапыда қалма. Сөзімен деген баталды тыңда марқайып. Ал тастап болмай. Екі. 5000 теңге бір серкені бар боласыз. 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Көкпар көтеріліп жатыр, Құдай қаласа міне. Бәрекелді міне, Асылбек ағамыздан, Асылбек ағамыздан 20 000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр, Құдай қаласа. Бәрекелді. Коммунаның тұрғылықты тұрғыны Қайрат шабандоздың тағымында кетіп жатыр міне. Астындағы сәйгүлік Айталы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің иесі Жылқайдар ақсақалдың Құлшығаш, Жылқайдар ақсақалдың жаңа түменен Қайрат шабандоз тастады төменгі мәреге. Кереметті тұлпарлардың егесі Қазыналы қария Құлшығаш Жылқайдар ақсақалдың Самұрық атты сәйгүлігімен Қайрат шабандоз тастады. Бәрекелді. Бәрекелді. Мика мырзаның кереметті тұлпарлардың егесі Мика мырзаның сәйгүлігімен Жолдас шабандоз тастады. Бәрекелді, салымды көтереміз жігіттер. Жігіттер, қойға өтті, қой. Бір қошқар салым аталып жатыр. Бір қошқар салымды барып аласың, бір қошқар салымды келіп аласың. Әрекетіңді жаса. Бәрекелді, әрекетіңді жаса. Қапыда қалма. Осы барып келген жерде міне 5 бар, 4 бар салым қалады жігіттер. Әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Жігіттер, Нива автокөлігі шетке, машинаны шетке алыңыз, өтініш сіздерден. Шеңбердің ішіне автокөлік машинаны кіргізбеңіздер, жігіттер. Жұмабек көке, Бекзат, аттарыңды Бегланға әкеп береді екенсіздер. Көкпар көтеріліп келе жатыр, байраққа тұраламайды. Жігіттер көкпар ілініп жатыр, бір қошқар салым аталған. Әрекетіңді жаса, қапыда қалма. Осы пар келгеннен кейінгі жерде 4 пар салым қалады. Жастық сақ шабандоздың тақымында. Есеп, көкпар жерде жатсын жігіттер. 2. Бір қошқар салымды барып аласың, бір қошқар салымды келіп аласың. Бәрекелді. Тоқта, тоқта жігіттер, шабылмайды, тоқта жігіттер. Ат тұрып кетсін жігіттер. Еңкей, біз байраққа қараймыз, еңкей. Кереметті тұлпарлардың егесі келуін жоғарғы мәреге Жайдақ Икрам мырзаның, кереметті тұлпарлардың егесі Айтолы атбегі Жайдақ Икрам мырзаның сәйгүлігімен Мұстафа палуан көкеміздің баласы сақ шабандоз тастады. Бәрекелді, баруы төменгі мәреге Бесұл Бердібай ақсақалдың, Бесұл Бердібай ақсақалдың красавчик атты сәйгүлігімен қазақтың көк туын көкке желбіретіп жүрген Досбол шабандоз тастады. Бәрекелді, әрекетіңді жаса палуан. Бәрекелді, Төребек ағасынан 50 доллар салымдар келіп түсіп жатыр. Тіккен салымдарыңыз Құдай қаласа тойда қайтсын. Мінекей бүгінгі күні көкпар беріп елдің ақ батасын алып жатқан Нұрлыбек ағамыздың дендеріне саулық, отбасыларына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында, Алланың назарында жүре беріңіздер. Той құтты болсын, той баршаларыңызға жұғысты болсын. Берекелі көкпар көтеріліп келе жатыр. Үсен Шабандоз, Үсен Шабандоз, еңкей, еңкей. Тоқта, тоқта, жігіттер. Жігіттер ат тұрып кетсін. Біз байраққа қараймыз. Тұрды ат. Тоқта, таста, жігіттер. Жігіттер, таста. Көкпар желі еңкей, еңкей. Бәрекелді кереметті тұлпарлардың егесі Маңғытай Үсен ақсақалдың, Үсен атамыздың сәйгүлігімен Үсен Шабандоз тастады. Кереметті тұлпарлардың егесі Алюш мырзаның, Алюш мырзаның сәйгүлігімен Қоңыр төбенің жас палуаны. Бәрекелді Бақберген Шабандоз, Шерхан көкеміздің баласы, жас палуан жас беріп Бақберген Шабандоз тастады. Бәрекелді, міне үш бар салым қалды, әрекеттеріңді жаса, қапыда қалма. Бәрекелді, сонау Алматы қаласынан, Алатаудың бөктерінен арнайы ат басын бұрып, бүгінгі тойға келіп жатқан міне Балтабеков Ескендір атамызды той төріне шақырамыз, Құдай қаласа. Қазақтың генералы. Келіңіз ата. Батаменен ер көгерер, жаңбырменен жер көгерер деген қадірменді ағайын мына. Бәрекелді, міне бағалай білгенге бақ қонар, қадірлей білгенге құт қонар деген. Ал әрекеттеріңді жаса. Бір қошқарды дарып аласыз, бір қошқарды келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңді жаса. Томи, Сейілхан көкеміздің баласы Томи Шабандоздың тағымында кетіп жатыр, Құдай қаласа. Осы келген жерде міне көкпарды тоқтатып, осы көкпар тойды беріп жатқан міне ағамыздан, Нұрлыбек ағаларымыздан ізгі ниет, ақ батаны тыңдаймыз. Одан кейінгі жерде өгіз өлдіден алдыңғы салым аталады, жігіттер. Осы келген жерде аман алып шыққана, аман алып шыққана. Сондықтан да айбазбама, артықтаудан шет қалма. Сынасыңды тартысқа түс, өн ойыңда от бар. Бәрекелді. Көкпарды сәл тоқтатамыз, жігіттер. Міне той беріп жатқан ағамыздан ізгі ниет, ақ тілек тыңдаймыз, Құдай қаласа. Бәрекелді, төменгі мәреге Айталы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі Елбай Ағзам мырзаның атыменен Томи Шабандоз тастады. Келін Айталы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі. Жігіттер, тоқтаңыздар. Кереметті сәйгүліктердің иесі Маңғытай Ералы мырзаның Шырам Торы атты сәйгүлігіменен Димаш Шабандоз тастады. Келіңіз ата. Бәрекелді, мына жігіттер, 2 минут тоқтай тұрасыздар. Құрметті мына бүгінгі көкпаршы қауым, мен де кезінде көкпар жапқан осы келесің жігітімін. Мына бүгін әдейі Алматыдан келіп сендердің көкпарларын көрейін деп қарап отырмын. Бірақ Алматыдағы көрген көкпарым бір басқа, Алматы облысынан мұндағы көріп көкпар бір басқа. Мынау как будто алматылықтар бізді мазақтайды, Алматы облысы. Мынау сендерде көкпарды таксовать етеді дейді. Ана яқа, ана яқа, мына яқа, мына яқа. Мына жерде мен бірде бір аттың күшін, жігіттің білегін көріп отқан жоқпын. Тақымын, тақымына басқан адамы артынан тартып отқан адам жоқ. Кеше 23 октябрь күні көкпар болды, 100 мыңнан бас салды. 100 мыңнан бас салды. 40 минутта зорға дегенде мәреге жетті көкпар. 6-7 адамнан ауысты шабандоздар, қандай керемет. 300 ат шапқанда 300 шабандоз жауып жатыр. Мына біздің шабандоздардың бәрі осы бір 5-6 мың теңге үшін келгендей болады. Келгеннен кейін жігіттер білектерін көрсетіп, ойнап, құлтырып, аттың ат екенін, тұлпардың тұлпар екенін, тұяғының мықты екенін көрсету керек. Енді бүгінгі мына көкпарға тілейтінім, Алла тағала тілеген берсін. Жаңа айтып жатыр еді, мынау қажылық сапарға жолға шығады деп. Алла тағала аман есен барсын. Кезінде Құнанбай елден бата сұраған екен, қажылыққа кетіп баратып. Осы қажылықтан қайтпа деп бата беріңдер деп елдің бәрінен сұраған екен. Сонда бірде бір адам қайтпа деп айта алмай, ешкім бата бермеген екен. Сонда осындай ауылда жүрген азамат бата берген екен. Құнанбай, өзің үшін баратсаң қажылыққа қайтпа, елің үшін баратсаң аман есен қайт деген екен. Мынау баратқан, қажылыққа баратқан атамыз ел үшін барады деп ойлаймын. Аман есен барып ойнап күліп келсін. Ал бүгінгі мынау көкпарда тұяқтары тұлпарларының сүрінбесін, жігіттердің біліктері ойнасын, тақымдары тарсылдап, бүгінгі мынау көкпар қызықты болып, тартыс болсын, тартыс. Тартыс болмаған жерде көкпар болмайды. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді. Иншалла, аумин. Құдай қаласа 100 жасаңыз міне. Бүгінгі осы тойды берген міне ағамыздан. Жігіттер, тоқта деп міне тойдың иесі сұранып жатыр. Қарасаңыздаршы сәл. 2 минут өтініш. Құдай қаласа міне бүгінгі тойды беріп, елдің ақ батасын алып жатқан міне ағамыз Нұрлыбек ағамыздан ізгі ниет, ақ тілек тыңдаймыз Құдай қаласа. Бір. Ассалаумағалейкум, халайық. Мына бүгінгі той беріп жатқаным мына әкемнің 63 жасқа толғаны. Құдай қаласа мына балдарымның да атқа не ат тоқымын тартарын, ат жалын тартып атқа мінгендері мына құтты болсын. Құдай қаласа сіздердің осы келгендеріңізге, мына ортаға салым тігіп жатқандарыңызға барлықтарыңызға рахмет. Барлықтарыңызда осылай той домалақ не дейді, жиын бола берсін. Барлық жақсылықта кездесе берейік. Денсаулығымыз мықты болсын. Әр үйде, әр шаңырақтарда той болсын. Аумин. Бәрекелді. Иншалла, аумин. Бата тілек қабыл болсын. Көкпар жерде ма? Екі. Бәрекелді, міне бүгінгі тойдың өгіз өлдіңгі алдыңғы салым. 20 мың теңгені бар боласыз. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Ал Алла деп әрекетіңді жаса. Қапыда қалма. Құдай қаласа міне пайғамбар жасқа толып жатқан Әміре атамыздың ниеті қабыл, мұраттары асыл болсын деп білеміз міне. Құдай қаласа 100 жасасын, ұрпағы 1000 жасасын деп білеміз міне. Құдай қаласа Қанат ағамыз, Нұрлыбек ағаларымыз, Марат ағаларымызды Құдай қаласа жүргенде достары сыйлай жүрсін, әрқашан құшағын жимай жүрсін. Ел сыйлаған екінің бірі болшы, Әміре көкеміз бұл өмірге сыймай жүрсін деген ниетіміз бар Құдай қаласа. Өгіз өлдіден алдыңғы салам, тартыс енді, көрсет енді өнеріңді. Ат үстінде асқақта, ел жасылан елін сүйген, қай қиырда жүрсең де, қазақымның туын ұстап, ат үстінде асқақта, ат үстінде асқақта. Ал әрекетіңді жаса, қапыда қалма. Әкеңде болса аяма деген міне. Кімнің мықты, кімнің білекті, жүректі екенін көрейік Құдай қаласа. Әрекеттеріңді жаса, құраяш, Құрайш шабандоздың тағымында Құдай қаласа. Бәрекелді. Аударыспақтың чемпионы Есімхан шабандозға тиіп жатыр Құдай қаласа. Туралабайда. Туралабайда. Бәрекелді. Осы барып келген жерде міне өгіз, өгіз елді салым аталады, отырғыз енді. Есімхан отырғызады да. Тіктеп сал енді. Теріс кеттік, теріс кеттік. Бәрекелді. Туралабайда енді. Туралабайда. Нұрбол жетекте енді. Туралап жібереді. Бәрекелді. Көкпар осы тартуымен қызық. Әрекетіңді жаса. Қапыда қалма. Қиырған кетпейді, жүгірген жетпейді деген міне. Есімхан шабандоздың тақымында. Есімхан шабандоздың Есім. Бәрекелді. Бәрекелді. Төменгі мәреге. Есімхан шабандоз тастады Құдай қаласа. Бүгінгі бата тілек қабыл, мұрат асыл болсын деп білеміз Құдай қаласа. Бәрекелді, көкпар көтеріліп жатыр. Мейли Нұрғиса шабандоз көтерді көкпарды. Мейли Нұрғиса шабандоз көтеріп жатыр көкпарды. Көкпар көтеріліп келе жатыр, көкпар көтеріліп келе жатыр. Мейли Нұрғиса шабандоздың тақымында Ордабек палуан көкеміздің баласы. Мейли Нұрғиса шабандоздың тақымында көкпар. Мықты бол, палуан, мықты бол. Мықты бол, палуан. Байраққа туралабайда. Бәрекелді, міне осы кеп түседі, өгіз елді аталады жігіттер. Қапыда қалма. Қапыда қалма. Түсті ма? Екі! Бәрекелді, әрекетіңді жаса. 40 мың теңгені. Бәрекелді, 40 мың теңгені барып аласыз. Ангус. Бір өгіз салымды келіп аласыздар. Ал әрекетіңді жаса. Қапыда қалма. Бір күнде шіркін, бір күнде өтеді бәрі бұл бір күнде деген. Әрекетіңді жаса. Жаңағы кереметтей салымға қол жеткізген. Төменгі мәреге аударыспақтың чемпионы Есімхан шабандоз тастады. Ғани Мұратбаевтың тумасы, Санат көкеміздің баласы Есімхан. Бәрекелді. Бәрекелді. Абай совхоздың тумасы, Базарбай ақсақалдың немересі, Арғын атаның ұрпағы Елмұрат шабандоздың тағымында кетіп жатыр Құдай қаласа. Бүгінгі Нұрбол ағамыз, Қанат ағаларымыздың міне, Марат ағаларымыздың тойының өгіз өлді, өгіз өлді салып, төменгі мәре, Құдай қаласа міне салынды. Бүгінгі тойдың чемпионы Елмұрат шабандоз. Бәрекелді. сәйгүліктердің иесі Ғалым Мырзаның миллион қара атты сәйгүлігіменен бүгінгі тойдың чемпионы төменгі мәреге Елмұрат Базарбай ақсақалдың немересі Арғын атаның ұрпағы Елмұрат шабандоз тастады. Әрекеті көкпар айқасып жатыр. Бағлан шабандоз көтеріп жатыр көкпарды. Көкпар жерде қалды, көкпар жерде қалды. Әрекетіңді жаса, көкпар жерде. Жалында алға, жалында. Қазақтың баласы, отаны ордалы, дарамыз даласы, алаштың ардағы. Қазақтың жігіті, ұлдының ұланы, халқымның қайсары қыраны. Қазақтың баласы. Бәрекелді әрекеттеріңді жаса. Бүгінгі тойдың төменгі мәремен чемпионы Айтулы атбегі, кереметті сәйгүліктердің иесі, жеке кәсіпкер іскер азамат Ғалым Мырзаның миллион қара атты сәйгүлігіменен Абай совхоздың тумасы, Базарбай ақсақалдың немересі, Арғын атаның ұрпағы Елмұрат шабандоз тастады. Әрекеттеріңді жаса, 40 мың теңгені барып аласыз. Бір өгіз, 10 өгізді келіп аласыздар. Халқымның қайсары қыраны, қазақтың баласы, отаны ордалы, дарамыз даласы, алаштың ардағы. Қазақтың жігіті, ұлдының ұланы, халқымның қайсары қыраны. Қазақтың жігіті, ұлдының ұланы, халқымның қайсары қыраны. Жауға мінген Райымбек көз ойнақты, жаудың жүгін жылқымен оңайлатты. Алаңдоспен Абылай ақылдайлап, жаудың бетін қайтарып ойрандатты. Исатай жауға салған ақтабанды, жылқысыз батыр күні қап-қараңғы. Қарасай ай тұяқпен аттанғандай, қанжығаға өңгерген ақ қараңғы. Аттан түсті палуан, аттан түсті, Нұрғали палуан келдің. Қазақтың салт дәстүрін Көкпардың үстінде қазіргі жігіттер Елмұрат шабандоз көкпарды көтерді. Елмұрат шабандоз көкпарды көтерді. Бәрекелді, мына бару келуін көтеріп жатқан Елмұрат шабандозға тиіп жатыр, Құдай қаласа. Қос қолды енді, қос қолды енді. Әкеңде болса аяма. Білекті, жүректі азаматтардың шабатын көкпар тойы бұл, қадірменді ағайындар мына. Әбілқайыр Ақбозатқа отырғанда, астындағы атынан жау төнген. Жас палуан, Беглан палуан мықты бол енді. Аттан түспе, барға таңдай Данияр палуанға тиіп жатыр, Құдай Ауди қаласа. машина ал, Ауди. Ортадан Ауди машина ал. Данияр шабандозға тиді көкпар. Бәрекелді, осы өңірдің тумасы, Сафаралы қажы ақсақалдың баласы, машһүр Данияр шабандоздың тағымында келе жатыр, Құдай қаласа. Туралабайда, Туралабайда. Әсет, чемпион. Бәрекелді. Бәрекелді Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Көзден кетсе де көңілден кетпеген, жүректен өшпеген. Селтанов, Селтанов, Сафаралы ақсақалдың атыменен Данияр шабандоз 10 өгізге тастады, Құдай қаласа. Барон Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Ғалым мырзаның миллион қара атты сәйгүлігіменен Елмұрат Базарбай ақсақалдың немересі Елмұрат шабандоз тастады. Бәрекелді, өгіз өлдіден алдыңғы салым. Төменгі мәреге. Бәрекелді Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі. Осы өңірдің тумасы Ағзам мырзаның атыменен аударыспақтың чемпионы Есімхан шабандоз тастады. Келуін Айтулы. Бәрекелді Айтулы атбегі кереметті сәйгүліктердің иесі Елібай Тілеухан мырзаның атыменен Мю Нұрғиса шабандоз тастады. Жігіттер, конверт біреу-ақ беріп жатырмыз өзі. Екеу емес, бәрі соның ішінде. Өздеріңіз бөлісіп аласыздар. Құдай қаласа, келген аяқтарыңызға гүл бітіп, Алла амандық беріп, Тәңірім тыныштығын беріп, жаратқаннан жақсылық келіп, Құдай баршаңызға күш жігер беріп, аман есен елдеріңізге жетіп алыңыздар. Аумин, Аллаху акбар.